Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз қызылшадан әзірленетін нан пісіреміз. Пісіруге қажет ингредиенттер видеоның описаниясында бар. Нанды пісіру үшін бізге қайнатылған қызылша, дән, сұлы, жылы су, ұн, тұз, қант және ашытқы қажет. Алдымен жылы суға тұз, қант, ашытқыны қосып араластырамыз. Бетін жауып 10-15 минутқа қоямыз. Уақыт өткенше қызылшаны блендермен еземіз. Електен өткізілген ұнға дәнді, сұлыны, езбе мен апарамызды қосып қамыр илейміз. Оны 40-45 минутқа жылы жерге қоямыз. Уақыт өткен соң, оны нанның формасына саламыз. Салған соң бетін тілеміз. Нанның бетін жауып тағы 30-35 минут күтеміз. Сонда нанымыз тағы көтеріледі. Нанды 180 градуста 35-40 минут пісіреміз. Нанымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Егер рецепт ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Келесі кездескенше.